Geç çağırık dostlar. Jibek Jol arnasında tümkü studiya bağdarlaması. Biz efirdemiz. Şovumuzu ne isteyimiz? Başlayın. Gördük. Al, ne jalpı? Жаңа жылдық шырша сияқты ма? Жалпы, жаңа жыл жақындап келе жатыр деген сияқты. Дәстүр ғой, жаңа жыл жақындаған сайын жаңа жылға жаңа тілектер айтады деген сияқты. Маған бір бүгін әріптесіміздің біреуі жаңа жылда жаңа табыс тілеймін дейді. Мен қалай болады ол, қандай тілек болды деп. Мен жалпы осы табысым жетеді, жетеді бе онда осы табысым ұнайды, осы тауып жатқан табысым. Биылғы ма? Иә, биылға шүкір, жаман емес. Одан да басқа деп айтқан шығар. А, бұдан да басқа деп жатыр ғой. Иә. А, сон қосымша деп айтқысы келіп тұр ғой. Иә, ол да мүмкін ғой. Бәрі мүмкін. Нәрселер қайда? Әріптер. Келесі жыл басқасын жабыстырып келем. Иә. Әлі сатып алып үлгерген жоқпын. Келесі қандай деген жазу болуы мүмкін? Жаңа жылға ма? Мүмкін. Кесел деген бағдарламаның өзінің демеушісі бол деп. Әзірге кесел. Кесел деп жазып қойған да, келесі жыл. Салтанат деп жазу керек болсаң, мына жерден бастап. Құрметті кесел компаниясы, келесі жылы демеуші болсаңыздар. Хабарласыңыздар. Тамаша, қошеметтеріңіз әңгімемізді жалғастырайық. Жалпы әңгімені... Нұрлан мырза! Не болды? Жаңа жылға қандай армандарыңыз бар? Жаңа жылға? Иә. Жаңа жылға... Әр бағдарламада арман сұрайтын болдық қой. Келесі жылға, жалпы 23 жылы елімізде бәрі күшті болсын. Жалпы осы 23 жылдан бастап... Қоян жылында ма? Қоян жылы, иә. Қоян жылы бір... даму жоғарға қарай тез жүгірейік. Жақсы ниет қой, иә, жаңа жылда жаңа тілек тілеу. Осы тақырыпта біз осы тақырыпты келген қонақпен жалғастырсақ, өйткені бұл кісіні біз көп күттік. Көп күттік. Бізді көп. Иә, мен өзім қатты сағындым. Жалпы 5-6 жыл десе. Қошеметтеріңіз достар, түнгі студия бағдарламасында қошемет, құрмет, Ардақ Назаров. Құрмет. Түнгі студия бағдарламасында қош келдіңіз әріге, төрлетіңіз. Қош көрдік. Құрмет көрімінде рахмет қолдауларыңызға. Ал әріге, түнгі студия қош келдіңіз, біз сізді сағындық. Иә. Соңғы рет қашан кездестік біз? Қытайда ма, жоқ түнгі студияда ма? Қытайда болдық, Қытайдан кейін түнгі студияда болдық. Қытайда алтын мемлекетті жапырып, қазақтың туын анау Хайнанда желбіретіп, Нұреке ол кезде жүргізуші, мен капитан команда. Ораза, бүкіл жастардың барлығы сол ораза мен ана бұқаға мініп бір керемет қазақтың мәртебесін көтерген кезіміз. Сол күні сағындық қоя, Нұреке. Әрине, жақсы бағдарлама еді, иә? Иә. Жалпы, біз әрекеңмен солай танысқанбыз. Жалпы, намызды ода деген үлкен жоба болды, тележоба болды. Тек қана телевизиялық бір ойын сауық көңіл көтеретін ғана емес, бұл шыныменде бір патриотты идеологиясы бар, ішінде күлесің де, ойнайсың да, және ол жерде түсінетін жер. Иә, бір командалық ойын ол жерде, және де көк туымыз бар. Ол жерде Америка, Франция, Қытай, Ресей үлкен мемлекеттермен біз сондай бір додаға түстік. Енді мен үшін жалпы мен шоу программа жүргізгеннен кейін әрекең маған жүргізу керек, шамам көңіл көтеру керек. Әрекелердің жаңағы задачасы бөлек. Үлкен бұл кісі капитан болғаннан кейін бүкіл спортшыларды алып келіп, бұл кісілердің дайындығын көрген кезде біз енді костюм киеміз, бірінші дайындаламыз, бұл кісілер отжимание, жігіттерге жаңағы тоқ көтеретін әңгімелер айтып. Әреке, қош келдіңіз, сағындық. Жалпы стиліңізге ризамын, жалпы өзіңіз стилисіңіз бар ма? Үнемі біз әлеуметтік желіде көрген кезде көп тәрбиелік мәні бар, әңгіме айтасыз, өзің барлығыңызға қараймын да, әңгімеңізде, киіміңізде, стиліңіз бәрі жарасымды. Ешқандай стилисім жоқ. Жаңа ғана Жанас деген бауырым бірге келдік, осы сұр айтып жатыр ғой, стилис бар ма сізде? Жоқ, өзім таңдаймын, өзім кінем. Өзіңіз таңдап жүрсіз ба? Мынандай мен мысалы кездестірген жоқ мындай жакет. Бұл тек қана Ардақ Назаровта ғана бар. Жоқ, тіктірдіңіз ба жоқ, осындай алатын жер бар ма?
Алатын жер бар. Түнгі студия қош келдіңіз. Біз енді байқаймыз әлеуметтік желіде өзіңіз жауапкершілікпен қарап, көптеген ортаға шығасыз. Мектеп оқушыларымен, студенттермен жиі кездесесіз. Иә. Соған ризашылығын білдіріп бір қошемет ұрып қойсаңыздар. Жалпы осы интернет дамыған арқасында сондай кездесулер жалпы жиі болып тұрса деген ойым. Өзіңіз қазір қандай жоспарларыңыз бар, қандай кездесулеріңіз бар алда? Біз енді басында чемпион ретінде танитын бізді. Одан кейін Инстаграм шықты, YouTube желісі, содан біз барғаннан кейін кездесулерге шақырады ғой. Спорт айтамыз балаларға, сол кейінде ойландым мен, неге тәрбиені айтпасқа, неге ата-ананы сыйлауды айтпасқа, неге үлкенге құрмет, кішіге ізетті айтпасқа деген сияқты. Өзім көп ізденіп барған жерімде әйтеуір балаларға бір жақсы тәрбие болсын деп айта бастадым. Кейінде Инстаграм желісіне салғаннан кейін көптеген шақыртулар бола бастады. Мен ең көп кездесу жасаған уақытым 2017 жылы сәуірдің 15-нен мамырдың 21-іне дейін бір айда 100 кездесу жасадым. 100 кездесу. Күніне 3 және 4 кездесуден ең азы 300-400 адамнан 2000 адамға дейін. Солай болды. Бүкіл Қазақстанды араладым. Аллаға шүкір, нәтижесінде қаншама жастар енді үлгі алады деп ойлаймын. Бүгінгі таңда Қазақ дана халық, біз текті халықпыз. Бізге тек қана бүгінгі таңда Қазақтың жолы керек. Ол жолымыз бар. Ол бабаларымыз салып кеткен сара жол. Соны жастарымызға түсіндіре білетін болсақ, біздің жастарымыз өте мықты. Біз әлі әлемді билейміз. Мен оған толық көзім жетеді. Сенеміз, әрине. Әрекет, және де осы Әлем School мектебінің басшысы деген менде ақпарат бар. Әлем School мектебі туралы айтып кетсеңіз. Біз енді өзіңіз білесіз, Әлем Fighters деп спорт мектебі аштық. Әлем жауынгерлері, ол жерден 15 жылдан аса әлем чемпиондарын дайындадық. Үлкен жарыстар өткіздік, сонау Америкада өткіздік. Одан кейін Әлем School деген мектеп аштық. Әлем мектебі, ондағы Әлем Fighters-тің мақсаты, Әлем School-дың мақсаты әлемді бағындырса, біліммен де, спортпен де, әлемді тұлғалар шықса деген мақсаттармен аштық. Жалпы мектепті ашпастан бұрын мен жаздық лагерлер ұйымдастырып, осы бүгінгі балаларды көргім келді, зерттегім келді. Бүгінгі бала қалай, не жейді, не ішеді, кіммен араласады, нені қалайды, мақсаты не, мүддесі не, тәрбиесі қалай деген мақсаттармен бір 15 баланы алып, санау Нарынқолдағы Қараса жайлауына барып, балалармен тәрбие сабақтарын бір 10 күн өткіздім. Содан кейін желіге салып едім, неге менің балам бармасқа мынау деген керемет екен деген сияқты. Атқа міндік, тауға шықтық, садақ аттық, қой сойды үйреттім деген сияқты. Оның ішінде ата-ананы сыйлау, үлкенге құрмет, бүкіл тәрбиенің бәрі бар. Кітап оқу, мақал мәтел жаттау, бата үйрету бір керемет болды. Өзімде бұл тек қана жазда ғана бола ма? Жазда болды ғой. Өйткені мен балаларды зерттегім келді, жас балаларды. Өйткені мектеп ашудың алдында мен бүгінгі жас буынды көргім келді. Сол үшін ертең мектеп ашатын болсақ, олардың мінездерін білгім келді. Олар қандай білімді қалайды, соны білгім келді. Соның мақсатында бастадық. Нәтижесінде менің алдымнан 500 бала өтті. Қазақстанның түкпір-түкпірінен әртүрлі мінездегі қарапайым отбасы, жағдайы мықты отбасылар деген сияқты әртүрлі бала өтті. Мен көп тәжірибе алдым ол жерде. Бала деген таза, табиғат таза. Жан-жағын қарасаң, қарағай, шырша, тау, өзен, жайқалған гүлдер. Баланың өзі таза. Оған ардақ назар қосылады да, екі тазамен бірге өзінде тазарасың. Бір рақат. Одан кейін бүгін таңда енді ата мен әже жоқтың қасы ғой. Өте аз ауылда бірен-саран ата мен әже қалды, обал сауап, жақсы мен жаман үйретіп отыратын ата мен әже қазір азайды. Ал енді сол ата мен әженің орнын біз басайық деген мақсатпен жаңағы Әлем School мектебінен бөлек биыл біз мектеп ашпастан бұрын балабақшаны бастадық. Жақында ғана осы ашылуы болды. Балабақшаның атын біз... Иә, Ардақ мырза, осы туралы сұрайын деп едім. Әдеп балабақшасы деген балабақшаны аштыңыз, иә? Бұл қай қалада орналасқан? Алматы қаласында. Алматы қаласында. Қазір әзірге Алматыда, иә. Таулығыратта, мына Горний гигант дейміз орысшасы, ол таулы аймақта орналасқан өте жақсы жерде. Бұл балабақшаның басқа балабақшалардан ерекшелігі сода ма, тау жақта орналасуы? Жоқ, айырмашылығы жер мен көктей. Өйткені біз бұл жерде ұлттық тәрбие береміз. Балаларға жан жақты таным, мысалы, кішкентай кезінен бастап балаға
Шәкәрімнің өлеңі, Абайдың өлеңі, Мұқағали Мақатаевтың туған жер, ел жерін сүйетін отандар деген сияқты әртүрлі бағыттағы елін жерін сүйетін ұлттық баланың жаңа мінезін оятатын, ұлттық тәрбие беретін өлеңдер, бата дейсіз ба, одан кейін атқа міну, кішкентай балаларға садақ атып жатыр біздің неміз, арнайы мамандар келіп, балабақшадағы. Өйткені балаларды кішкентай кезінен бастап атқа мінуге үйрету керек, садақ атуға үйрету керек, суға жүзуге үйрету керек және күреске. Мағжан Жұманбаев атамыздың педагогика деген кітабы бар. Сол кітаптың ішінде бала дейді, адам екі нәрседен тұрады, жаннан және тәннен дейді. Бала туған кезде ол бір жапырақ ет дейді. Сондықтан ол оған көбінесе жан тәрбиесінен гөрі тән тәрбиесін беріңіз дейді спортқа. Өйткені тәні мықты болса, ол жанын сүйрейді дейді. Жалпы ұлттық тәрбиенің қайнар бұлағы, әдеп балабақшасы. Болашақта біз ешкімге ұқсамайтын ұлттық тәрбиенің жаңа қайнар бұлағы ретінде бір керемет балабақша боламыз, құдай қаласа. Және ол бүкіл Қазақстаннан ашылады. Ең бірінші мақсат бұл жердегі ақша табу емес біздікі. Бұл жердегі мақсатымыз жалпы әуезовтің сөзі бар ғой, ел боламын десең бесігіңді түзе дейді. Сондықтан біз бесігімізді түземей, біз көп нәрседен ұтылып қалады екенбіз. Мысалы Нұрмұхамед деген досым бар, ол орысша мектепті бітірді. 7-ші сыныптан бастап қазақ түрік лицейіне түсті, түріктің тәрбиесіне өтті. 11-ді бітіргеннен кейін ол Англияға Кембридж школға барды, ары қарай Кембридж университетін бітірді. Сонда ол орыстың тәрбиесін көрді, одан кейін түріктің тәрбиесін көрді, әбиелердің, одан кейін барып ағылшын тәрбиесін көрді. Сер дейміз, басқа дейміз ба? Енді қараңыз. Сол Нұрмұхамед деген жігіт дәл қазір қазақша киініп, көкпар шауып, бәйге шауып, қазақша киініп жүр. Жаны қазақ, тәні қазақ. Неге? Өйткені 7 жасқа дейін ата мен әже баққан. Ата мен әженің берген тәрбиесі оны қазақ қыз берді. Іргетасын қағып, оны айнымас, мызғымас қағидатқа айналдырған соншалық, оны бағанағы әлемдегі дамыған ілім бұзалмады, оны қазақ қылған. Сондықтан бүгінгі таңда біз тәрбиені балабақшадан бастауымыз керек. Кеше Нагасаки Хиросима Жапонияға бомба тастағаннан кейін елді қалай құтқарамыз деген кезде балабақшадан бастайық деген. Сондықтан біз не жаңа Қазақстан, өзгерген Қазақстан деп отырмыз ғой, енді бізге бәріміз өзгеруіміз керек. Өзімізден бастауымыз керек. Ана бүлдіршіндерге жанымыз ашу керек. Бұрынғы ата бабамыз жасаған қателіктерімізге жасауға болмайды. Бізге көп ойлану керек. Бізге жастарға жол керек, идеология керек қазаққа. Міне сол жолда енді шамамыз жеткенше Алла тағала ғұмыр берсе, біз қайтпаймыз, біз еңбек жасаймыз. Ардақ мырза, тамаша мысалдар айтып отырсыз. Рахмет. Енді балабақшаға мен барғым келіп кетті. Осы сұрақ сұрайын деп едім. Бұл балабақшада кімдер тәрбиеленеді? Қалай оған түсуге болады? Жалпы келеді, тіркеледі. Ең бірінші көрсін, балабақшаның ішінде киіз үй тігіп қойдық. Одан кейін жаңа құралмалы киіз үйлер бар. Құралмалы домбыра бар. Бес қаруыңыз ба? Қазақтың бүкіл жетіген домбыра аспаптары дейсіз ба? Бәрі бар. Оның бәрін бала жасайды, оның бәрін құрайды, оның бәрін ішінде ойнайды. Сонда бала кішкентай кезінен бастап өзінің ұлтына деген махаббаты. Оны ертең қазір ол баланы біздің балабақшадан шыққаннан кейін америкалық алып кетсең, ол 20 жылдан кейін келсе де қазақылығын ұмытпайды. Өйткені бала кезде берген білім ол тасқа жазғандай да, ол ешқашан өшпейді. Сондықтан сіздерді шақырамыз балабақшаға. Келіңіз. Балаларымызды алып келеміз, құдай қаласа. Мен өзім жақсы, өзіңіз өзіңіз. Мені 5 жасар балаға қоссаңыз, құдай қаласа. Басынан тәрбиелеп шығады. Басқа қалаларда. Жоқ, әзілсіз жаңа айтып отырмыз ғой, дәулетте барсын деп. Жалпы осында енді біз балабақшаның сұрағына келдік. Жалпы осы жастарға, студенттер, олар не оқып жатыр? Қазіргі оқып жатқан системасы дұрыс па? Мысалы, мектепте, университетте, колледж дейміз. Мысалы, өзіңіз білесіз, Финляндия, Скандинавия мемлекеттерінде көптеген жаңа білім беру жүйесіне өте қатты мән береді. Мысалы, 5-ші сыныпқа дейін балаларға баға қоймайды екен жаңа. Соған ойлаңыз ба? Мұғалімдерге қазір үлкен аманат жүктелді. Олар аманатты кейбіреулері, мұғалімдер, ұстаздарымыз дұрыс түсінбей жатыр. Өйткені олардың партаға келіп отырған әрбір азамат 30 баланың арасынан ертең Әлихан да шығады, Абай да шығады, Шәкәрім де шығады, Бауыржан да шығады керек болса. Бірақ сол мұғалім балаға мейіріммен бірге тәрбие беру керек, тәрбиемен бірге сабақ беру керек, тәрбиемен бірге ілім беру керек, анасы сияқты қарау керек, ана келген ауылдан келген студенттерді, колледждің, университеттерінің мұғалімдерімен ұстаздар құшақтап алу керек. Жанымау, мінекей ауылдан келдің ба, санау Ақтөбенің Шалқарынан келдің ба, Семейдің Жоламанынан келдің ба деген сияқты, Өскеменнің ана Тарбағатайынан келдің ба деген сияқты
Мені енді 4 жыл менің тәрбиемде болшы шырағым, мен саған берейін, мынау сенің аталарың, бұлар текті болған, осылардың жолымен жүр, анау сенің ауылындағы аталарың мен аналарың сенен үлкен үміт күтеді. Сен темек тартпа, өтірік айтпа, жамандық жасама, адал бол, намысты бол шырағым. Сен ертең ғана Өскеменге барғанда еліңді көтересің деген сияқты мұғалімдер мейіріммен күтіп алатын болса, біз өсірмейміз бір ұрпақты, өсетін еді ғой. Сондықтан бұл үлкен аманат тұр алдымызда. Біз бәріміз уақытша өмірге келген адамбыз. Алла Тағала қазір бізді, біз сахнадамыз. Қазір біз не істейміз, не қалдырамыз? Біздің түсіретін киномыз, салатын әніміз, спортымыз, біліміміз, ашқан мектептеріміздің барлығы осы болашақ үшін жұмысы керек. Ол ертең сенің артында қалады. Қаншама балалар ертең шығып ататын болса, бәрі ғана Ыбырай Алтынсариннің өзі бүкіл қазақ даласын аралап жүр. Бәй шырақтарым-ау, қазақтың балаларын оқытайықшы, мына заман келіп жатыр. Қазір білімді болмаса болмайды, баяғы заман өтті деп бүкіл байларды барып жаңағы жинап, оларға мектеп салып беріңдерші деп. Сол нәтижесінде өз айтады ғой жаңағы аш қасқыр қойға қалай жүгірген болса, мен қазақтың балаларын оқытушыны солай ынтықтым, солай жүгірдім дейді. Міне, дәл қазір біздің осы Қазақстан мемлекетіне мынанда жақындану кезінде аш қасқыр сияқты қолымыздан не келеді, қай салада келеді? Сол сала бойынша телевидение саласы ма, бұл үлкен ақпараттық орта ғой. Бұл жерден де жақсы әңгімелер айтылып, болашақ оны көрген ана ауылдағы жас балалар, мен де қалаға барам, мен де мықты болам, мен де осындай болам деген сияқты жаңағы ұрандатып қалаға келу керек. Ал қалада біз осы қалада жүрген білімгерлер, ұстаздар оларды жақсылық пен аға ретінде күтіп алып, тәрбие беріп, мынау сенің жолың деп көрсететін болсақ, қазақ халқы, мен жаңа айттым ғой, әлемді билейміз деп. Құдай қаласа бұл жердегі біздің бабаларымыз әлемді билеген. 2000 жыл біз білетін соңғы 2000 жылдықта осы жаңағы 70 жыл 150 жылдықтың алдында кішкене әлсіреген кезіміз болған шығар. Бірақ соңғы 2000 жылдықта бүкіл әлем бізге налық төлеген. Көрдіңіз ба, ана Едіге бабамыз бүкіл Европаны өртеген кезде 100 қаласын өртеп, менің атымның жүрген жеріне шөп шықпайды деген. Рим папасы тізерлеп қарсылған. Соны айтқан, не деген керемет жігіт, тура осындай қарсы алмайсыңдар ма? Мен қаларды өртемейтін едім ғой деп Рим папасын айтқан. Көрдіңіз ба, соның бар осы сайын даланың ерке жігіттері ғой. Ол соңғы Кенесарыға дейін, Әлихандарға дейін, Ахметтерге дейін, керек болса Бауыржан, Қаныш, кеше Шахмардан Есентерге дейін, Өзбекәлі Жәнібектерге дейін, Дінмұхаммед Қонаевтарға дейін солай келді. Эстафета кімнің қолында қазір? Біздің қолымызда ма? Енді бұл эстафетаны біз келесі ұрпаққа беру, ол біздің міндетіміз. Өмір мынандай ғана, қып-қысқа, енді осыны пайдаланып жақсылықты насихаттайтын болсақ, жақсылық көп болады. Әлихан Бөкейхан айтады ғой, елді бұзуға шамасы жеткен сөздің елді түзеуге де шамасы жетеді. Егер сөзімізді түзеуге жұмсайтын болсақ, ел түзеледі дейді. Сөзімізде, ісімізде де елді түзеуге жұмсайтын болсақ, қазақтың жігіттері қарап отыр қазір, үкіметке қарап отыр, елдің алдындағы ағаларға қарап отыр, ақсақалдарға қарап отыр, қауымдарымызға қарап отыр, алдыңғы буын не істейді екен деп. Енді бізге жаңағы етек жеңімізді жиып, көрпімізді көсіліп, ары қарай мықты ел болатын уақытымыз жетті деп айтқым келеді. Дәулет Салтанат, сценарий керек емес. Ардақ мырзадан кейін әзіл айтқым келмей қалды мен. Алдым біреуге айтқан әзілдерімді неге айттым? Құдай ай деп. Шынымен ұқыпты деген сөз сізге арналған сияқты, кәдімгі отырысыңыз. Әлеке, рахмет өзіңізге. Өзіңіз жастарға мысалсыз, жалпы енді өзіңіз айтып, қалай отырар мен? Өмір қысқа. Бұл өмір қысқа, шынымен де тез өтіп келеді. Кеше ғана КВН ойнап жүрген сияқты едік. Бүгін уже 43-тен асып баратырмыз, Аллаға шүкір. Ертең 53-ке келеміз, 60-ке келеміз деген сияқты. Мен де кейде үйде ойланамын, жалпы не істеуге болады деген сияқты. Өзіңіз айттыңыз, жастар қарап отыр ағаларымызға деп. Жалпы осы білім жайлы көптеген жақсы нәрсе айтып жатырсыз. Мысалы Кембридж болсын, жаңа өзіңіз айтқан сияқты, жалпы батысының құндылығына байланысты олар құрылған бұрынғы академиялар ғой, енді колледждер дейік. Сондай әлем академиясы студенттер келіп оқитын, және де ол жерде мысал ретінде басқа университеттің оқуы жарамай қалатындай бір мысал керек деп отырмын да мен. Соны өзгеріс жасайтындай біздің министрліктер дайын ба, жоқ біз бір системамен жүруіміз керек деген бір қорқыныштар бар ма? Біз енді жаңа балабақша аштық қой, одан кейін әлем скул келесі жылы мектеп боламыз деген ойымызда бар. Одан кейін осы 90 айында біз бітіреміз да, қаңтар айынан бастап жұмысын бастайды ұлттық тәрбие академиясы. Алматы қаласында ашылады. Жастар қазір тыңдап отыр ғой, жандарым, мына қарындастар, інілерім. Ұлттық тәрбие академиясы деген біз үлкен орта ашып жатырмыз академия. Бұл жерде жалпы 6 бағыт бойынша
тәрбие жұмыстары жүргізіледі. Бұл жерде бүгін Қазақстанда біз үлкен ғалымдарымыз бар. Анау Мекемтас Мырзахметов ақсақал бастаған ғалымдар тізбегі бар. Мәмбет қой келді деген сияқты Берекет ағайлар бар. Анау жаңағы мұғалімдерім ғой. Тарих факультетінің деканым. Астанада барлық жерде отырған үлкен ғалымдарымыз, өнертанушылар, ғалымдар, докторларымыз, үлкен тұлғалар бар. Солардың барлығын бастарын біріктіре отырып, мысалы Бауыржан атамыздың келіні Зейнеп апамыздың өзі келіндерге қыздарға қандай тәрбие бере алады? Бірақ оны біздің жалпы TikTok көріп жүрген жастарымыз білмейді ғой. Енді сол орта буын ретінде алдың ақсақалдардың жаңа Әлихан танушы, Қаныш танушы, Ахмет танушы деген сияқты ғалымдарымыздың білімдерін алып, қорыта отырып, бүгінгі заманауи түрде жастарға беру. Ұлттық тәрбие академиясының жалпы міндеті ең бірінші жастар тәрбиесі, балалар тәрбиесі. Одан кейін барып студенттер тәрбиесі. Одан кейін барып қыздар тәрбиесі, жеке қызға 40 үйден тыйым. Қазір 40 үй керегі жоқ, бірақ университетте жаңағы үйінде, ағаларың үйінде сол 4-5 жерде қызға тыйым салып отыратын болса, шырағым етек жеңіне жинап жүр, Алладан қорық, иманды қыз бол деген сияқты, әдепті қыз бол деген сияқты, ағаларың мен әкелер тұратын болса, ол қыз сөйлемей ме? Қыздар тәрбиесі, одан кейін барып ұстаздар тәрбиесі. Ұстаздардың өзіне ұстаз керек, өйткені мұғалімге мақсаттарын түсіндіру керек болып тұр бүгінгі таңда. Үлкен аманатты мойындарына алып отырған. Содан кейін барып әскери патриоттық тәрбие. Жастарымыз әскерге бармайды қазір. Әскерге бару керек. Қазақтың жігіттері, мен армияға барамын, елімді қорғаймын. Армияға барған кезде ана жақтағы бір жыл болған дембілдер дейміз ғой. Олар ана жаңадан келген солдаттар күтіп алу керек. Алтын бауырым, келдің бе? Міне менің қолымда 4-5 кітап бар. Бауыржан Момышұлының Волоколамск шоссе, Шыққан ұясы бар, Қасым Қайсеновтің кітабы бар деген, Рахымжан Қошқарбаевтың кітабы бар. Міне осы сенің Бейбарыстың кітабы бар, бірнеше кітап. Менің бәрін осыдан оқыдым. Енді мен 2 жыл елімді қорғадым. Аллаға шүкір, енді саған аманатын әйел деп жаңағы жігіттер бір-бірін құшақтап алатындай. Солай болу керек. Міне соны біз үйретуіміз керек оларға. Ол келген кезде орып, құлатып, талдырып, ана киімін тартып алып, сен кімсің деген сияқты. Көрдіңіз ба? Қазір ата-ананың өзі қорқады армияға жіберуге. Ата-ана махаббатпен жіберу керек. А бала соған ынтық болу керек. Мен барып елімді қорғаймын деген сияқты. Сондықтан ол осы жерде Ұлттық тәрбие академиясында осы 6 бағытта тәрбие жұмыстары жүреді. Тек қана мен емес, Қазақстанға танымал қаншама ғалымдардың бәрі бірге отырып, ұлтты түзеуге атсалысамыз. Тамаша, рахмет, әреке. Кәдімгідей тыңдап қалдық. Жалпы, әреке, біз жаңа айттық Ұлттық тәрбие академиясы туралы. Енді заман өзгеріп жатыр. Мысалға, батыс мемлекеттері кәдімгідей бір айфон шығарып, немесе Тесла шығарып, жалпы сол жайлы осы академияда жастарды үйрете ме IT саласына? Жалпы енді заман өзгеріп жатыр ғой, интернет дейміз. Мынау енді бәрі керек қой қазір бұл заманда жеңу үшін. Жалпы неменеге маған ескілікті айта бересің деп көп жазады маған. Немене бұрынғы айта бересің деп. Қазақ айтады, өткеннен салауат дейді. Біз тарихты білмей, біз болашаққа бағдар ала алмаймыз. Біз өзіміздің тарихымызды білу керек. Және біз тарихтан ғибрат аламыз, тарихтан сабақ ала отырамыз да, сол тарихтан бұрынғы бабаларымыздың жақсы жақтарын аламыз. Американың жақсы жағын аламыз, Англияның жақсы жағын аламыз, Финляндияның жақсы жағын аламыз да, Дубай, Сингапурдың жақсы жағын аламыз да, заманауи біліммен кіреміз. Бірақ сенің негізің кім? Негізің қазақ. Сен қазақшылық дайындамау керек. Жапонияның өзінде қарап отыратын болсаңыз, қазір 6-8 сыныпқа дейін ешқандай тілді кіргізбейді. Ешқандай мәдениетті кіргізбейді. Өзінің тілінде, өзінің дәстүрінде самурайларын оқытады, қылышын береді, малдастырып отырғызады деген сияқты. Өйткені ұлттық деген нәрсені сақтауымыз керек. Егер біз жақындануға жаппай кіретін болсақ, бәрі керемет, заманауи дейтін болсақ, онда біз адасамыз. Біз ұлт ретінде жойыламыз да, сондықтан біз ұлттық құндылықтарды сақтай отырамыз да, біз заманауи тұлға боламыз. Сондықтан біз болашақта Құдай қаласа қазақтың жігіттері мен қыздары өте білімді қазір. Текті Америкада жан жақта білім алып атқан жаңағы біздің жастарымыз өте көп. Мақтаматы корпорацияда білім жаңағы жұмыс істеп атқандар. Болашақта иншалла қаны таза текті халықтан бәрі шығады. Біз айфондарды шығарамыз одан мықтысын. Біз ғылымда да мықты боламыз. Біз білімде де мықты боламыз. Спортта да мықты боламыз. Оған келе жатыр. Ерек болсаңыз, қазір енді әлем қазақ жастарына таңғалуда ғой. Кез келген тілді үйреніп аламыз, кез келген мәдениетке сіңісіп кетеміз. Сондықтан Алла қаласа, бізге қазір дұрыс жол керек, дұрыс бағыт керек. Сол дұрыс жол мен дұрыс бағыт болған кезде
İnşallah Kuday kalasa bizim aramızdan elini tang aldıratın, tanda yaktıratın kalımlarda şıradına senimdimin. Amin. Jalpı olsa biz aytıp atkanımız ideologiya koy. Yeah. Biz aytıp jatımız mektep, odan geyin jağı, balı bakşa, mektep, üniversitet, akademi. Jalpı barlın Kazakstan dev alatmasak, bayağımız bir üydüğümüz koy. Sol üydüğün bir tərbiyesi, bir ideologiyası bolu gerek. Jalpı özünüz, endi Astana'da köptegen jeyinlerde körp duramız. Jalpı olsa Astana'a. Енді қазір басқа да шаруалар көп. Мысалы, екі бас сөз дейді, басқа да бір үлкен-үлкен шаруалар барша, бірақ мен ойымша ең басты шаруа бұл идеология. Жаңа өзіңіз айтқандай, біз егер де барымыз бірікпесек, ол жаңа екі бас сөз де бітпейді деген сияқты. Жалпы Астанада осы мәдениет министрлігі дейді, жаңа кино саласы, телевидение барлығын біріктіретін идеология қашан болады деп ойлайсыз? Мысалға біз Америка Құрама Штаттарының көп жаман нәрсесін айтады, бірақ жақсы нәрселерінің бірі бұлар Голливуды болсын, Американ телевидениесі болсын, бірақ Американ идеология өзің жұмыстық бәрі. Кореяны алатын болсақ, өзіңіз Япония, Корея, мысалы, Кореяда әлеген дұрыс айтты, біз мысалы әскерге көп жастар барғысы келмейді. Корея дам кеткен ел, заманауи, Samsung шығарады, анан шығарады. Бірақ әрбір жаңа Ли Мин Хо деген актер бар ғой, қанша танымал, миллионер, BTS, бәрі кеше BTS мысалға әскерге кетті. Қанша қазіргі популярный жаңа танымал кезінде кетіп жатыр. Олар баруға міндетті және де олар қорқып не алмайды, барып решать етіп қалай жаңағыдай. Абырой санайсыз. Ya, onu barmasa uyat ol jağa. Daha tındarmandar tındamay koy mümkün. Sonday derecege jetken Koreyanın özü. Eki misal Kıtay men Japonya'nın ortasında ömür süreyi oturup. Men aytayın degen, men de biz sayasatqa ketip bara jatıp, onsuz da bolmaydı. Jalpı ideologiyanı kalay özgörtüge bolat, nemese kalay bas kosuğa bolat ana jerde. Jüsüpbek Aymatovtun keremet sözü bar. Eger bala öz ana tiline tärbiyelenbese, ulutqa kızmet ete almaydı deydi. Elin jerin süyötün, ananın sütün ağ emgen тәрбиесі бар, ауылда өскен, заманауи білімі бар, ұлтына жанашыр жігіттер өте көп қазір. Бұрын саясатта болмаған, әкімшілікте істемеген жаңа жігіттерді кеп қоятын болса, қазір жастарымыз өте мықты. Ертең мына елді былай көтереді ғой. Жаңа адамдар, жаңа қадамдар ғой. Мысалы жаңағы, сіз Сингапурды білесіз, қалай көтергенін, бәрін ауыстырды ғой, бірін қалдырмай. Сондықтан ешкімнен қорықпау керек, ауыстыратынды ауыстыру керек. Өйткені халық қазір соны күтіп отыр. Халықтан күтетін не? Әділдік, аманатшылдық, шыншылдық, адалдық, мейірім. Мінекей. Жағдай қалай бар, солай жеткізу керек. Басшының қолында аманаттың шапанын кию керек. Адалдықтың шапанын киіп, шындықтың шамшырағы қолында болып, халқына анасы сияқты мейірімді болған кезде қазақ даласында қой үстіне боз дорғалай жұмыртқа заман болады. Өйткені жаңағы Жүсіп Баласағұнның кітабында Жүсіп Баласағұнның құтты білігінде қой мен қасқыр бірге жайылды дейді. Адамдардың арасында береке жайылып, бірін бірі таныды, өрісте қасқыр мен қой бірге жайылды деген жері бар. Сонда Қазан даласында, Баласағұн қаласында бағана бұғараққан елді қарап отырған кезде әділеттілігі сондай, Қазан даласында жүрген қасқыр қойға тимейді. Неге? Патша адал. Көрдіңіз ба? Бұл осыдан жаңағы 1400 жыл бұрын, жаңағы 1300 жыл бұрын араб жазирасында болған Омар ибн Абдул-Азиз деген патшаның заманында қой мен қасқыр бірге жайылған екен. Сонда үлкен ғалымдар көш керуен келе жатып айтқан екен. Елде бір жағдай болған ау деймін шырақтарым дейді екен ақсақал. Ауасқа ақсақал нені байқап келесіз дейді. Сөйтсе сендер ана Сахарадан келе жатырмыз байқамадыңдар ма? Қой мен қасқыр бірге жайылып жүр ғой дейді. Сөйтіп шәріге қалаға келсе жас жігіт Омар деген жігіт патша болып таққа отырған екен. Сол Омар бір күні жаңағы мынандай шамды жағып қойып мемлекеттік істерін атқарып отырады. Бір заманда бір кісі амандасып, сізде шаруам бар еді, я патша дейді. Мына шаруаңыз маған қатысты ма, мемлекетке қатысты ма дейді. Сізге қатысты дейді. Сонда дейді да өшіріп, ана басқа шамды жағып, мынандай ана кісіні сұрағын күтеді. Сонда ана кісі таңғалады, неге сіз мына мемлекет мына шамды өшіріп, неге мына шамды жақтыңыз дегенде, мына шам мемлекеттің қаржысына алынған шам. Ал мына шам дейді, ол менің өзімнің қаражатыма алынған. Сондықтан мемлекеттің шамының майының кішкентай ортаюына мүмкіндік бермеген жігіттер екен. Сонда солай патша әділ болған кезде керек болса қасқыр қойға тимейді екен. Әділет далада да болады екен да. Ал халықты былай қойыңыз. Ал халық күндіз-түні сол патшаның тілеуін тілейді. Ей Алла тағалам деп. Жердің бетіндегі анау Мәуенақырдағы Беркеге жаңағы Каирдегі шамдағы бейбарысқа амандық бере көр деп сол кезде тілеген. Неге? Өйткені ол жігіттер әлемде әділеттілік орнатты, береке мен бейбарыс. Сол сияқты күн бізге де келеді. Ол оп-оңай.
Әріге, біз қалай президентімізге көмектесеміз, мысалы, президентімізге қалай көмектесеміз? Ол кісенді, мысалға, әрбір аймақтың өзің, жаңа өзіңіз айтқандай, әкімдері бар. Ол облыс әкімі, одан кейін аудан әкімі. Әрбір өз әкімшілігіне жауап беру керек. Енді барлығы әкімдер бірдей жаңағы деп айта алмаймыз ғой, қазіргі заманда енді шын айту керек. Жалпы соң көмектесу үшін мысалға эксперимент ретінде, мысалға өзіңіз сияқты тағы бір кісілер қосылып, бір әкіміміз бір ауылдың 10 шақты адам басқарса, мысалы неге бір әкім басқару керек? Мүмкін бір ұйым басқаратын шығар ол ауылды. 10 шақты біріккен адам сол сонда экспериментке дайынбыз ба біз? Негізі бір ауылды көтеру үшін үш адам жеткілікті. Ақсақал, имам және спорттан дайындайтын жігіт. Осы үшеу, ал бұл екеуін мына екеуі қолдайды. Бұл әкім мен мектеп директоры. Ақсақал тәрбиесіне жауап береді ауылдың. Спортшы жігіт бүкіл жастарды жинайды. Арақ ішпеңдер, темекі тартпаңдар, ата-аналарыңды сыйлаңдар, өтірік айтпаңдар. Жігіттер, сендер қарындастарыңнан қорған болуларың керек деген сияқты әрбір жаттығуда үйретеді және тәрбие беріп отырады. Және имамы. Ол жаңа мешітінде имандылықты үйретеді. Шырағым, Алладан қорық, өтірік айтпа, қиянат жасама, шыншыл бол, аманатшыл бол деген сияқты. Осы үш жігіт ауылды түзейді негізінде. Ауыл нәтижесінде көп емес, бірін-бірі таниды. Осы үш жігітті директормен, жаңа ауылдың әкімімен, мектептің директоры қолдайтын болса, осы бес тұлға бір ауылды шақ-шәлекейін шығарып, берекелі елге айналар жүруге болады. Және оларды осы бесеуін қолдайтын ауылда не бір жаңағы ауылдың мықты азаматтары бар. Кәсіпкері бар, блатной жігіттері бар, әр ауылдың жүретін жігіттері бар, духовойлары бар, солардың барлығы ауылды әкеп жаңағы мына бесеу біріккен кезде, олар қасына біріккен кезде жаңа керемет ауыл болады. Ардақ мырзаның сөзінде бөлемей дегенше уақытында айтып бірден айтайын десем, ыңғайсызсың. Бүгінгі бағдарлама осы күнге дейінгі жалғыз бағдарлама болды Ардақ мырза. Салтанат сөзін бөлмеген кезде қонақтардың. Шынымен жаңағы әр қайсы әдепті қыз ғой. Иә, міндетті. Алла разы болсын. Солай болу керек. Мен бірақ бір сұрақ қойдым деп отырдым. Әрбір қазақстандық жаңағы өрт сөндіруге шамасы келгенше атсалысқан құс сияқты тұмсығына су толтырып бара жатқан сол сияқты болу керек деп ойлаймын. Дұрыс. Шамамыз келгенше енді үйте алмаймын ғой мен ақыры мен оның күшім жетпейді деп үйде қала беруде бекер іс. Менің ойымша солай әрқайсымыз кім қалай көмектесе алады? Мен Дәулет мына жағынан тағы айтқым келіп тұр. Иә, біз ақсақал бар, иманды ауыл бірлік бар. Енді қаражат жағын айтайық, мысалы керек қой енді ақша деген финанс сияқты, мысалы көрші елдер байып баратыр деген сияқты, бізде бар нәрсені дұрыс жаратайық деп. Мысалы Нарынқолда картошка еге ма? Иә. Мысалы картошка дәмді. Ол картошканы мысалы бүкіл ауыл болып бірігіп қаншама гектарды егіп және ауарда арқылы ол картошка фриді мысалға Доха, Катарға өткізетіндей ол үлкен кісілердің несі бар ғой енді жолы. Сол сияқты мысалға Қостанайдың күрішін мысалы біздің көрші мемлекеттер үндістер, Қытай, жаңа арабтар 4 миллиард ел екен. Бәрі күріш жейді. Соны айтып жатырмын да жалпы тек қана басқару емес жаңағы ауылда, ауданда. Біз басқардық, бәрін тәрбиеледік, бәрі бірлігі бар, мектеп бәрі бір-бірін сыйлайды. Енді біз барлығымыз бірігіп, бізге елге қаражат керек деп отырмын. Мысалы, біз енді барлық ата-ана өзінің баласын уайымдайды, бір үй керек деген сияқты, бір көлік және армандайтындай бір қалтасында шамалы бір несі болу керек, қаражаты да уайымдамайтындай. Сол қаражат былай есептейтін болса, Қазақстанда 18 миллион халық тұрады, әр үйде 3 баладан болса, кем дегенде былай орта есеппен бізде 5 миллион отбасы бар. Жалпы осы 5 миллион отбасын жоғары әрбір отбасын бір адамды алып қалып білмеймін бір үлкен бір реформа жасайтын бір экспериментке дайынбыз ба жоқ ол олай дұрыс емес па деген ой. Америка Құрама Штаттарында сондай не бар қала бар үлкендердің қаласы есімін ұмытып қалдым үлкен пенсияға шыққан бір кісілер болады ғой солар сол қалаға барып жиналады екен бір үлкен кісі ашқан оны бір жерін алған жайлап сосын көшесіңдер ма деп өзінің жағдай жасаған үлкен кісілердің мейрамханасы үлкен кісілердің жаңағы өздерінің гольф ойнайтын жері америка бойынша сол қалаға 60-тан асқан кісілер жайлап жиналады екен жалғызсырап қалмайды иә өздерінің ортасы бар және де өздерінің банкісі бар және де ол қала америка бойынша үлкен бизнеспен айналысады өйткені тәжірибесі бар және де жаңағы ойлары бар және сол жер неде есінде жоқ не шығаратын сол ауыл картошка сияқты біріге егеді екен сөйтіп сатады екен сондай идеялар енді қаражат керек қой дегенім бар екен біз енді үкіметтен қарай бермейміз ғой бізге қанша пенсия қашан пенсия береді қашан стипендия береді деген сияқты төле бидің қасында не бір адуынды билер болған солардың бірі шатаспаса майда бол би ғой деймін
Соның ауылында жаңағы егіндер шықпай, сондай бір қиын жағдайға тап болған екен. Жастардың бәрі жұмыс істемей деген сияқты ойын сауық көкпар тартып, сол кезде сол жастардың бай би өзінің баласын бастатып бір топ жастармен Төлебидің ауылына аттандырған екен. Төлебидің ауылына келсе жастар ерте тұрады, егін егеді, қой бағады, жылқы суарады деген сияқты еңбекқор адамдарды көреді. Бұдан біраз уақыттан кейін жаңағы Төлеби атамыздың айтатын ақылының ішінде жаңағы жігітті құртатын үш нәрсе деп айтады. Сондағы кейін мәшһүрсіпті айтады сол сөзді. Желкедегі қырсықтық, жаңағы жалқаулық, ұйқышылдық осы ер жігітті құртатын нәрсе деп ақылын айтады. Кейін ана жігіт Төлебидің ауылын көріп келгеннен кейін бағанағы ер жігіттің үш жауы деді ғой. Жалқаулық, кежір мен кесір, ұйқышылдық, маубастық деген сияқты солардың бәрін тастап, ол ауылда берекелі жаңағы тұрмысы жағдай жасалған ауылға айналған екен. Сондықтан енді негізгі нәрсенің барлығының басында тәрбие тұрады. Әрине. Бұл тәрбиемен бірге балаларды еңбексүйгіштікке үйрететін болсақ, олар жаңағы еңбек ететін болса, Алла қаласа, болашақта ол кәсібіне нәсібіне тауып жейді ғой. Бүкіл нәрсенің кілті бірақ нәрседе ол берекеде. Ал береке қайдан болады? Алла тағала айтады, егер де ол өлкелердің қауымдары, елді мекендегі адамдар менен сақсынса, қорықса, оларға мен жер мен көктің берекеттерін ашып беретін едім дейді. Сондықтан адамның жүрегінде иманы болса, Алла тағала аспаннан нөсер жаудырады, жерден мұнайында шығады, күрішінде шығады, ол елде береке болады, байлығы да болады, берекесі де болады. Сондықтан ең бірінші бізге жетіспейтіні ол жаңағы Алладан қорқу, иман. Сол кезде береке болады. Одан кейін бар, оның ішінде не бар? Туған туысқандармен кімдеге марлысатын болса, оның байлығын арттырамын дейді. Біз қазір кедей болып жүреміз, жағдайымыз жоқ, ақша таппай жүреміз. Неге? Оның кілті апанық тұр. Туған туысқандармен араласпағандықтан, нағаша жеңнің апаңның қалын білмегендіктен, ағаңның үйіне барып амандаспағандықтан деген сияқты осы туысқандық байланыс қалай үзіледі, адамның басына кедейлік келеді екен. Ата-ананың батасын қалай тоқтатасың, оны сыйлауды, құрметтеуді сенің басыңа жаңағы қиындық келеді екен, жолың болмайды екен. Сондықтан ата-ананы сыйлап батасын алсаң, туған туысқандарымен байланысың күшті болса, сенің жұмысың алға басады, байлығың көбейеді және ол байлығыңды сен бересің қазақтарға. Рахмет. Тамаша. Енді осындай керемет дүниетанымды бағдарламадан кейін ойын ойнайық деген мүлдем жараспайды. Келесі жолы дейік. Келесі жолы деп айтайық. Тамаша, қошеметтеріңіз. Түнгі студия бағдарламасының қонағы Ардақ Назаров мырза. Әреке, өзіңізге көп-көп рахмет. Уақытыңыз бөліп келгеніңізге рахмет. Жиі кездесіп тұрайық. Нұрлан бауырым да, досым да, сағынып келдім. Көрмегелі көп болды. Жетістіктерін көрдім талай. Сондықтан енді сіз кино саласында қазір сізді қатты жақсы көреді. Талай кинотеатрға барған кезде көрдім. Сондықтан Құдай қаласа, енді сіздің киноңыз ұлтты тәрбиелейтін бір мықты кинолар болсын деген. Әумет. Рахмет. Рахмет. Аман болыңыз. Алла разы болсын. Алла разы болсын. Күшті болды. Ең күшті бағдарлама болды бүгін. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Ардақ Назаров ағаларыңыз. Рахмет келгеніңізге. Алып сіздермен қоштасамыз достар, Жібек жолы арнасында түнгі студия бағдарламасымен бірге болыңыздар. Алақаны деп білем. Қайда жүрсем аттар екен, көкейімде жатар екен. Күннің көзі ұясынан, тимай оны батар екен. Қайда жүрсем атар екен, көкейімде жатар екен. Күнімізді ұясынан, қимай ойым батар екен. Қайда жүрсем атар екен, көкейімде жатар екен.